бүгін тікелей эфирде информ бюро студияда мен Аида Боранбай және әріптесім Асқар Меңдібаев. Добрый день. Нұрсултанда тағы 14 адамнан коронавирус анықталды. Яғни елімізде осын детті жұқтырғандар саны 27-ге жетті. Онлайн брифингтен хабар таратқан денсаулық сақтау министрі осылай деді. Бірақ Елжан Біртанов олардың қаншасы шетелден жұқтырып келгенін, қаншасы елге келген науқас азаматтармен байланыста болып вирус жұқтырғанын айтпады. Қазір науқастардың барлығы карантинге жатқызылған. Сонымен қоса сыртқы істер министрлігі ақпаратына қарағанда Венгрияда да бір қазақстандық азамат вирус жұқтырған. Ал мешіттерде енді жұма намазы уақытша оқылмайтын болды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы осындай шешім қабылдап отыр. Жұқпалы індеттің ел арасында таралу қаупі жоғары болғандықтан жұма намаздың орнына әркім өз үйінде бесін намазын өтейді. Бірақ мешіттер жұмысын тоқтатпайды. Әдеттегідей 5 уақыт намазға азан шақырылады. Алайда 5 уақыт намаз мешітте жамағатпен бірге оқылмайды. Сондай-ақ мешіт жанындағы асханаларда ас беру, садақа, кісі қайтыс болғанда 7-сі, 40-ын, жылын беру уақытша тоқтатылады. Діни басқармасының өкілдері жаназар намазын жақын туыстармен, яғни ас топпен өткізген дұрыс деп отыр. Бас мүфти мұсылман қауымына үндеу жолдап, қазіргі жағдайды уақытша сынақ деп қабылдап, халықты сабырға шақырды. Тазалық пен имандылық егіз ұғым. Ең бастысы жұқпалы індеттің алдын алу үшін тазалық шараларына аса мән беруіміз керек. Осынау ізгі бастаманы амалға асырып, ізгі істерде бір-бірімізге көмекші болуға үндеймін. Коронавируспен тек үлкендер, әсіресе кәр адамдар ауырат деген пікір жаңсақ. Алматыға Берлин, Минск, Алматы бағытымен 13-ші наурызда ұшып келген 2 жастағы қыз баладан коронавирус инфекциясы анықталды. Қазір ол Алматыдағы балалар инфекциялық ауруханасына жатқызылған. Әріптесім Ерғанат көп жасар Алматының жұқпалы аурулар ауруханасынан байланысқа шыққан еді. Өкінішке қарай қауіпті індетті жұқтырған адамдардың саны 27-ге жетті. Олардың 11-і Алматының ауруханаларында жатыр. Соңғы екеуі Мәскеуден біздің елге 10-шы наурыз күні келген екен. Бірі 1966 жылғы, екіншісі 1956 жылғы азамат. Олардың екеуі де осы Алматы қалалық жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған. Қазір мұнда патрульдік полиция қызметкерлері кезекшілік етуде. Осы жаңа ғана көз алдымызда бастан аяқ арнайы киім киген медицина қызметкерлері отырған жедел жәрдем көліктері, бір емес 5 бірдей жедел жәрдем көлігі ішке кіріп кетті. Бізге баласының осында карантинде жатқанын айтқан әйел кешелі бер қайда қалай бар тексерілетін біле алмай жүргенін айтты. Ұлым карантинде, бірақ ол да ешқайда барған жоқ, так как они бір этажда жұмыс жасаған халық банкте. Содан кейін сақтықта қорлық жоқ деп қай жерде тексерілуге болады деп интернеттен ашып оқығанда по месту жительства, тұрғылықты жеріңіздегі поликлиникаға барасыңдар деді. А поликлиникаға мен бардым, ана Савмин бұрынғы. Савминде не тұр? Жаңағы кіреберістегі адамдар тұр, олар температура өлшеді, дене қызуы болған жоқ. Дене қызуы болмағандықтан олар айтты, сіздер біз контактникті Савмин қарамаймыз деді. Инфекционныйға барасыз деді. Мен инфекционныйға келдім, инфекционный айтты, сіздер поликлиникада қан тапсырып, сол қанды олар мына жаққа жіберу керек болған деді. Біз мында шете скорымен келгендерді ғана кіргізіп жатырмыз деді. Болды. Аты жөніңіздің болады? Айтпай қояйыншы. Аурухананың алдында қарбалас байқалады. Мұндағы есіктің кіреберісінде жырыби мен тұмауға байланысты жүріп тұруға шектеу қойылғандығы жазылған. Қызметкерлердің барлығы арнайы медициналық маска киіп алған. Патрульдік полиция қызметкерлері көшеде маскасыз бетпердесіз жүрген адамдардың жүріп тұруына шектеу қойып жатыр. Тіпті мына маңға көлік қоюға да тыйым салынған. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Ерғанат. Ал Нұрсұлтанда 14 адамнан коронавирус анықталғанын денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтқан болатын. Қазір министрдің сөзіне құлақ түрсек. Бұл науқастар барлық карантиндық тәртіп бойынша карантинға жатқызылып, контакт болған азаматтармен бірге жұмыс жасалды. Барлық контактылар анықталуда. Науқастардың 16-сы Нұрсұлтанда, 11 адам Алматыда. Бірақ коронавирус жұқтырғандар шамамен қанша адаммен байланыста болғаны әзірге айтылмай отыр.
Ал кеше кішкене түсіп 434 теңгеге дейін жеткен доллардың курсы бүгін кейбір ақша айырбастау орындарында тағы 438 теңгеге дейін көтерілді. Қазақстан қор биржасында доллардың орта бағамын 435 теңге 73 тиын деп белгіледі. Экономистер доллардың айырбас бағамы 2 апта көлемінде төмендеуі тиіс деп отыр. Сондықтан күнделікті қолданылатын қаражатты шетел валютасын ауыстырудың қажеті жоқ деп кеңес береді олар. Коронавируспен қатар келген девальвация тендерлердің қысқаруы жұмыс орындарының жабылуы мен инфляцияның өсуіне әкеп соғады. Қазақстанның сауда балансының жағымды сальдосы былтырғы жылмен салыстырғанда қаңтар айында 38%-ға төмендеген. Бұл цифрлар ақпан, наурыз айында күрт өзгеретіні анық. Еврода, долларда ақшаны сақтайым десеңіз, онда қазір көп ұзақ мерзімде сақтайым десеңіз, бірнеше жылға. Онда қазір осы мен ойлайым 2-3 айдың 2 аптаның ішінде курс тұрақталады. Бір деңгейде тоқта бастайды. Сол кезде алу керек. Қазақстандағы төтенше жағдай кезінде ірі бизнес өкілдері көмекке ұмтылуда. Халық банк коронавируспен күресіп жатқан медицина қызметкерлері үшін 100 миллион теңге бөлді. Ал ең ірі құрылыс компанияларының бірі BI Group-та Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларындағы дәрігерлер үшін 100 миллион теңге қаржы аударатынын хабарлады. Тағы бір тың ақпарат, елдегі барлық мега сауда-саттық орталықтары жабылды. Тек сонда орналасқан супермаркеттер мен дәріханалар ғана жұмысын жалғастыра береді. Ал коронавирус ошағы Қытай елінде індет жұқтырғандар саны күннен күнге салыстырмалы түрде азайып келеді. Өткен тәулікте бұл елде 13 адам қайтыс болды. Жұқпалы дертті жұқтырғандар тағы 21 адам ем қабылдауды бастады. Олардың 20-сы өзге елдерден келгендер екен. Қытайдағы коронавируспен күрес қарқынды жүріп жатқандықтан сауығып кеткендер саны да аз емес. Мәселен, Хубейде 60 мың адам толық жазылып ауруханадан шыққан. Мұнда коронавирус жұқтырған жаңа жағдайлар анықталмаған. Ал Қытайдың құрлықты бөліндегі емдеу орталықтарында 9 мың науқас ем алып жатса, оның 3 мыңының жағдайы ауыр. Дегенмен бұған дейін жұқпалы дертпен ауырған 70 мың науқас емделіп шыққан. Қытайда өткен жылдың 90-нан бастап жұқпалы індеттен 3 мыңнан астам адам көз жұмса, 81 мыңға жуығы қауіпті дертпен ауырған. Қарағандыда коронавирус жұқтыру мүмкін деген екі адамды полиция қызметкерлері ауруханаға жеткізген. Мәжбүрлі түрде карантинге жатқызылған олар жұқпалы ауруға шалдыққан адаммен байланыста болған екен. Енді екі қарағандылық 14 күн бойы бәрінен оқшауланып карантинде жатады. Түркістан облысында да оқшауланған жерден қашып кеткен азамат ұсталды. Санитарлық ережелерді бұзған үшін ол қылмыстық іске тартылуы мүмкін. Шымкент тұрғыны Арыстағы ата-анасының үйінен табылған. Тәртіп сақшылары коронавирус жұқтыруы мүмкін деген адамды бірден провизорлық госпитальге қайтарған. Анықталғанда ер адам осыдан бір апта бұрын Вьетнамнан транзиттік рейспен Қазақстанға Мәскеу арқылы келіпті. Оның қасындағы адамнан қауіпті індеттің белгілері анықталған соң Шымкент тұрғыны да жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған екен. Бірақ көп ұзамай азамат қашып кеткен. Сол жерде полиция қызметкерлерімен ұсталып, жедел жәрдем дәрігерлерімен бірге қайтадан Қазығұрт ауданында орналасқан жұқпалы ауруханасында қазіргі таңда карантинде. Оған қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 304-ші бабы бойынша сотқа дейін тергеу амалдары басталып кетті. Ал президент Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа үндеуінде азық-түлік қорының жеткілікті екенін және күнделікті тұтынатын тауарлар бағасының негізсіз қымбаттауына жол берілмейтіндігін айтқанмен, еліміздің кейбір өңірлерінде ет, ұн, қант пен көкөністердің бағасы қымбаттап кетті. Күнделікті тұтынатын тауарлар бағасы әсіресе Қарағанды, Жамбыл және Алматы облыстарында өскен. Қарағандыда күріш, қарақұмық сияқты халық көп тұтынатын азық-түліктің бағасы әзірге өсе қоймапты. Шенеуніктер тұрғындар жаппай алып жатқанмен бұл тауарлар жеткілікті деп отыр. Қазір өңірде тек қант бағасы қымбаттапты. Бұрын тұрғындар шекердің бір келісін 159 теңгеге алса, қазір 170 теңгеге сатып алуға мәжбүр. Бірақ дүкен сатушылары баға тұрақты деп отыр.
Ал Жамбыл облысында жылқы, ірі-қара және қой етінің бағасы да шарықтап үлгерген. Мәселен, бұған дейін мүйізді ірі-қара мен жылқы еті 2200-2300 теңге көлемінде саудаланса, қазір 2,5 мыңға жеткен. Ал қой етінің бағасы әлі 1800 теңге қалпында тұр. Мамандар мұны мал бордақлауға кеткен шығынның көлемі ұлғаюымен түсіндіріп отыр. Бірақ алдағы уақытта баға өспейді дейді. Өйткені өңірімізде ішкі қажеттілікті өтейтін өнім бар екен. Өндіріс теңгеріміне жүргізілген талдау бойынша етке деген тапшылық, тәуелділік байқалмайды. Ал Талдықорғанда саудагерлер жеміс-жидек, көкөністің бағасының бірден қымбаттағанын айтады. Мәселен, олар бұған дейін павлодарлық картоптың бір келісін көтерме бағамен 120 теңгеден сатып алып келсе, ал бүгін дәл сол картопты 160 теңгеден сатып алдық деп отыр. Саудагерлердің сөзінше, барлық жеміс-жидек, көкөністің бағасы 20-30 теңгеге қымбаттаған, ал қызанақтың бағасы тіптен аспандап тұр. Помидор Ташкенттен келеді. Ол осыдан біраз күндер бұрын, енді бір неделе десек өтірік айтпас болармыз, ол кезде бағасы төмен болған. Қазір 950-ден алып атырмыз, 50 ақ теңге қойып сатып атырмыз. Бірден енді 150 теңге көтерілді, бұның жолы бар. Енді қазір Ташкент жапқаннан кейін бұл вообще көтеріледі. Қазақстанға келіп жатқан жаққа коронавирус келді деп атыр ғой. Содан бері товардың бағасы көтеріліп атыр. Халықтың бәрі қазір ажатаж. Саудагерлердің сөзінше, ұн бағасы да қымбаттаған. Қазір 7600 теңге болған 50 келілік ұн 9000-ға, ал 7600 теңгеге сатылып келген қанттың 50 келісі 10000 теңгеге дейін барған. Саудагерлер жеміс-жидек, көкөніс пен азық-түлік бағасының бірден өсуін коронавирус індетінің Қазақстанға келуімен байланыстырады. Самал Қабышева, Мирамгүл Салқынбаева, Нұрболат Жаңабекұлы, Информбюро. Халық сұраған несиелік каникулдар берілетін болды. Төтенше жағдай уақытында кәсіпкерлердің борышын өтеу мерзімі кейінге шегеріліп, ал қарапайым халық қарызын төлей алмаса, өсімпұл мен айыппұл салынбауы тиіс. Бүгін үкімет отырысында дағдарысқа қарсы осындай шаралар бекітілді. Салық бойынша да бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Төтенше жағдай кезінде жұмысы тұрып қалған ірі сауда орталықтары, кинотеатрлар, театрлар, көрмелер, спорт объектілері сынды шағын және орта бизнес өкілдерін қолдау мақсатында мемлекет өз тарапынан жеңілдіктер жасамақшы екен. Үкімет отырысында бейне байланыс арқылы баяндама жасаған ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов осылай деді. Бұл санаттағы заңды тұлғалар және жеке кәсіпкерлер үшін бір жылғы мерзімге мүлік салығынан босату ұсынылады. 1.90-ға өсімпұл есептеуді тоқтату және 3.90 үшін салықтық есептілік мерзімін ауыстыру ұсынылады. Бұдан бөлек 7000-ға жуық ауыл шаруашылығы өнімін өндірушіні жер салығынан босату көзделген. Сондай-ақ төтенше жағдай кезінде несиелерді қалай төлеу мәселесі де көтерілді. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова қазіргі жағдай заңға сәйкес борыштарды шегеруге мүмкіндік беретінін айтты. Осылайша кәсіпкерлердің банк алдындағы борышын өтеу мерзімі кейінге шегерілмек. Ал жеке тұлғалардың банк, ломбард, шағын қаржылық орталықтарын алған қарыздарына төлей алмаған жағдайда өсімпұл қосылмайтын болды. Төтенше жағдай кезінде төлемдердің кешіктірілуіне байланысты қарыз алушыларға айыппұл есептелмейтін болады. Банктер кәсіпкерлерге төлемдерді кейінге қалдыру мүмкіндігін жасау керек. Ал заңды және жеке тұлғалардың декларация тапсыру уақытын бір айға шегеру туралы шешім қабылданыпты. Заңға сәйкес өсімпұл да қарастырылмайды. Алайда ондай жеңілдікті алу үшін кепілзат немесе банктік кепілді қажет. Осыған орай төтенше жағдай кезінде салықтық міндеттемелер бойынша қарыз бен өсімпұлды кейінге шегеруді оңтайландыру тетіктері қарастырылуда. Несиені шегеру, өсімпұлды есептемеу сынды үкіметтің шешімі көптің көңіліне жағары сөзсіз. Алайда екінші деңгейлі банктермен жұмыс қалай жүргізілетіні әзірге белгісіз. Бақтыр Әлібай, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Нұрсұлтан.